қандай кітап? Нұргелді, бұл Дәркембай Шоқпарлының кітабы. Сонда ол не туралы? Дәркембай Шоқпарлы қазақ қолөнері жайлы осындай еңбек жазып кеткен. Мұның ішінде қазақ қолөнерінің барлық түрі туралы көп мәлімет бар. Қандай керемет! Қане, бер шынан көрейінші. Дәркембай Шоқпарлы қазақ қолөнеріне елеулі еңбек сіңірген адам. Қазір ол кісінің атында мұражай бар. Сонымен қатар бүгінгі күнде Дәркембай атаның ұрпақтары ата жолын жалғастырып, осы қолөнермен айналысады. Мұражай бар дедің бе? Иә, Алматы облысы Ақши ауылында Дәркембай Шоқпарлы атындағы қолданбалы өнер мұражайы бар. Достар, біз шеберлерден түрлі қолөнер бұйымдарын жасауды үйренеміз деп жүрміз. Ендеше бұл мұражайды қалайда көруіміз керек емес пе? Иә, мен де солай ойлаймын. Мұражайды көруіміз керек. Дұрыс, тек көріп қана қоймай, сол жердегі шеберлерден әртүрлі бұйымдар жасауды үйреніп те келуіміз керек. Олай болса, Нұрдәулет екеуміз жолға шығайық. Сол жаққа барып, бірнеше өнер түрін үйреніп келейік. Жарайды, ең алдымен мұражайға барыңдар. Жақсы, кеттік Нұргелді. Достар, ал біз Нұргелді мен Нұрдәулетті планшет арқылы бақылайық. Ерендеші Ал, қош келдіңдер, балалар. Міне, мынау біздің ұстаз Дәркембай атындағы қолөнер музейі деп аталады мына ғимарат. Ал, мынау тұрған Дәркембай аталарының ескерткіші. Иә. Осы музейдің негізін қалаған осы аталарың. Осы Ақши ауылында Дәркембай аталарың дүниеге келген, сондықтан осы музейіміз осы ауылда орналасқан. Түсіндіңдер ме? Иә. Ал, енді кеттік мұражайды көрейік. Міне біздің музейіміз осы, жігіттер. Музейіміз негізінен 6 залдан тұрады, және 2437 жәдігер бар. Мына бірінші залымыз Дәркембай Шоқпарлының өмірбаянына арналады. Екінші залымыз сол кісінің творчестволық өміріне арналады. Жігітке 70 өнер де аз деп аталады. Мынау астында тұрған заттар сол Дәркембай аталарының жасаған, қолдан жасаған бұйымдары. Студент кезінде осындай ағаштан, металдан, тастан осындай бұйымдар жасаған. Кейіннен ол кісі мынау Алматы қаласындағы Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясында дәріс береді. Өздерің сияқты студенттерге, балаларға осы қолөнерін оқытып үйретеді. Ал мына залымыз қазақ халқының саз аспаптары мен зергерлік бұйымдарына арналған. Мына жерде сендер алдарында көріп тұрған аспап ортеке деп аталады мынау. Мына домбыраның аты шіңкілдек деп аталады. Ерте кезде өздеріңіз сияқты кішкентай балалар осында шіңкілдекпен шіңкілдетіп отырып өлеңдер, батырлар дастаны, жырлар айтатын болған. Ал мына ортекені ойнату үшін мынандай бау болады. Көзге көрінер көрінбес сол бауды бүйтіп саусаққа киеді. Содан соң ортекені бүйтіп тігідік, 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 тігідік деп шаптыратын болған. Мен де тартып көрейінші. Жақсы ма? Мынаны саусағыңа кие ғой, сұқ саусағыңа. Машин кілдек түсті. Ал. Ай, бәрекелді, әкел орнына қойып қойық. Бұл залымызда Дәркембай аталарын жасаған үй жиһаздары, ағаш, қарағаштан жасалған, және де ұста шеберлерінің құрал саймандары, аңшының қақпандары. Дәулет аға, мынау не? Бұл ертұрман деп аталады балалар. Дана халқымыздан қалғандай бір сөз бар. Атыңнан айырылсаң да, ертоқымыңнан айырылма деген. Себебі азығы таусылып, атынан айрылса да ертұрманын арқалап батырлар ауылына оралатын болған. Себебі бұл батырдың ар намысына тең болған. Аға, бізге осы ертоқым жасауды үйреттіңізші? Шынымен үйренгілерің келе ме, балалар? Иә, аға. Иә, үйренгіміз келеді. Олай болса жүріңдер шеберханаға барайық.
балалар, ер тұрман бұл атқа да адамға да ыңғайлы болу керек. Сол туралы халқымызда мынандай бір мәтел бар: алтын ерің атқа тисе, алтынын ал да өзін отқа жақ, дейді. Сондықтан ер тұрман бұл аттың арқасын жауырғымау керек, және үстінде отырған адамға өте ыңғайлы болу керек. Түсіндіңдер ме? Иә. Yeah. Балалар, ер бірнеше бөліктерден тұрады. Ол жаңағы мынау алдыңғы қасы, кісілігі, екі жақтауы, мынау астыңғы жағын оқпаны деп атайды. Ал енді балалар, ер жасауды бастайық. Ер жасамас бұрын мынандай дәу шөркені көріп тұрсыңдар ма? Иә. Осындай шөркені кесіп аламыз да, содан соң мынау ердің қаңқасын осындай дәу шөркеден балтамен, шоппен шауып жасалады. Дәулет аға, ерді жасау әдіс тәсілдерін айтып беріңізші. Ерді жасамас бұрын жаңа ағаш таңдап алдық дедік қой. Сондай ағаштан мынандай тұтастай шабылатын ердің түрлері болады. Содан соң ана ерді байқасаңдар, құралып жасалған, бірнеше бөліктерден. Оны жаңағы 4-5 бөліктен жасап алады да шеберлер. Содан соң шеттерін тесіп, оны жаңағы тарамыспен, қайыспен, баумен тартып отырып тігіп шығады. Ондай ерлерді құран ер дейді. Ал мынандай ерді ойып жасалған, тұтастай шабылған ер деп атайды. Дәулет аға, бұл ерді қандай ағашпен жасайды? Ерді шабу үшін оған тал, терек сияқты ағаштарды таңдап алады. Ол тал, терек ағаштары кепкен кезде әрі берік болады, содан соң жеңіл болып келеді. Бір қолмен көтеруге болады, көріндер ме? Әбден кепкен кезде осындай жеп жеңіл ер болып шығады. Ал енді балалар, еріміз шауып дайын болды, осыны құмғағазбен сықылаймыз. Дәулет аға, мен де жасап көрейінші. Ал болды балалар, орындарын отыра қойындық. Ой, бәрекелді. Дәулет аға, біз ерді жасаған кезде қандай құрал саймандарды қолданамыз? Ал енді мен сендерге көрсетіп түсіндіріп берейін. Ер жасау үшін алдымен мынандай шөрке болып тұрғанда мынандай қуыс құлақ балта деген болады. Осындай балтамен ірі-ірі бөліктерін шауып өңдеп аламыз. Ал содан соң ұсақ түйек жұмыстарына келген кезде мынандай шаппа шот, мынау ерте кезде ата бабаларымыз осындай шотты пайдаланған. Бұл шоттың неше түрлері болады, үлкендеу, кішілеу түрі. Содан соң ерді өздерің тазалап өттіңдер ғой құмғағазбен, сондай құмғағаздармен, егеулермен өңдейміз. Егеудің де неше түрлері болады, мынандай жұмыр, мынау жұмыр егеу, көрдіңдер ма? Мынау төрт қырлы егеу, осындай егеулермен егеп құмғағазбен тазалаймыз. Осындай құрал саймандар қажет. Түсіндің ба? Иә. Дәулет аға, ер тұрманның құрамына нелер кіреді? Ер тұрманның құрамына өте көп заттар кіреді. Ер тұрман атқа ерттеу үшін бірінші тоқым деген киізден жасалған мынандай зат салынады аттың үстінен. Ол тоқымның үстіне ер түседі. Ердің үстінен айыл тұрманы түседі. Одан соң жаңағы атты жылқының үстінде отырған басқару үшін оған жүгенге тізгін байланады. Содан соң мына таулы өңірлерде жүрген кезде ер артқа қарай сырғып кетпес үшін бұның алдына өмілдірік деген нәрсе байланады. Ал төмен қарай түсіп бара жатқанда ер алдыға қарай сырғып кетпес үшін оған құйысқан деген нәрсе байланады. Содан соң және жүрген кезде адам аяғын тіреп отыру үшін оған таралғы арқылы үзеңгі деген нәрсесі болады. Түсіндім Дәулет аға, рахмет сізге. Бәрекелді. Мына жұмысымызды ары қарай жалғастыру үшін сиырдың жапасын жағамыз. Дәулет аға, оны не үшін жағамыз? Мына біздің ағашымыз әлі сулау, соны ағаш жарылмай бабымен кебу үшін осындай ерте кезде шеберлер сиырдың жапасын жағып қораның көлеңкесіне тастап қоятын болған. Сол кезде мына ердің қаңқасы жарылмай кебеді. Мен де жасап көрсем бола ма? Мен жаба ғой. Ақырын үстіңді бұға алмай. Біздің жаңағы еріміз кепкен шығар. Нұрдәулет балам, сен барып әкеле ғой. Қазір біз оны көңтерімен қаптаймыз. Көңтері? Көңтері деген не? Көңтері дегеніміз жүні жидетіліп,
толықтай өңделмеген теріні айтады. Достар, көң тері деген сөзді есте сақтап алайық. Мен оны өзімнің қоржыныма салып қоямын. Өңделмеген терімен қаптаймыз ба? Иә. Өңделмеген тері, жаңа көң тері. Бұл ердің мықтылығын арттырып, ерді қысып ұстап тұрады. Бәрекелді. Міне еріміз сағырлап кеуіпті. Қазір біз қаптауды бастаймыз. Дәулет аға, ер жасайтын шеберді қалай атайды? Енді ер жасайтын шеберлерді ершілер дейді. Ал үй жасайтын шеберлер, киіз үй жасайтын шеберлер, үйшілер деп атаған. Түсіндім аға. Дәулет аға, не үшін ерді ағаштан жасайды? Енді ерді басқа да, мысалы, тастан, металдан жасауға болады, бірақ ол салмағы ауыр болады. Сондықтан ағаш кепкен кезде жеңіл болады, сондықтан ағаштың жасайтын болған. Нұргелді, енді мен бет жағын бұлғарымен қаптаймыз. Ана жерде бұлғары жатыр, соны әкеп бере қойшы маған. Жарайды. Ой, рахмет. Міне қазір бұлғарымыз қай жеріне жетеді екен. Көрейік, есептеп. Дәулет аға, мынау бұлғарын басқа түске бояуға бола ма? Әрине болады, қалаған түске бояуға болады. Бірақ енді мынау ер тұрманды көбінесе осындай қара, болмаса қоңыр түске бояйтын болған. Басқа түстер жақсы көрінбейді да. Балалар, сендер жаңа мұражайдың ішінде кішкентай ерге ұқсас дүниені байқадыңдар ма? Иә. Yeah. Yeah. Оның не деп аталатынын білесіңдер ма? Жоқ. Аға, білмесеңдер, мен сендерге айтып берейін. Оны ашамай деп атаған ертеде бабамыз қазақ. Сондай ашамайға кішкентайына 3-5 жасқа келген баланы отырғызатын болған алғаш жерге. Өзінің сүндет тойында халықты тойға шақыратын болған. Бұл ашамайдың жаңа балаларға арналып жасалған дедік қой, соның арты жағына қоржын байланатын болған. Ол қоржынға жаңа тойға шақырған адамдар ақ байлайтын болған. Ақ орамал, болмаса жаңа көрімдік ретінде соған сый сияпаттарын беретін болған. Мінекей, егер ер бала дүниеге келсе, оған арнап құлын атайды дейді. Сол құлын тай құнан болғанда, оған үкі тағып ашамай жасайды екен. Содан соң баланы ашамайға отырғызып, атқа мінуге үйретеді. Көрдіңіздер ме, қандай керемет дәстүр? Ал енді біз ары қарай ер жасау жұмысын тамашалайық. Енді міне бұлғарымен қаптап болдық. Енді не қалды? Әшекейлену қалды. Дұрыс айтасың, енді металмен безендіреміз бұны әшекелеп. Міне, балалар, безендіріп болдық әшекелеп. Дәулет аға, мынау ер тоқымы әдемі болып кетті ғой. Менің атқа шапқым келіп кетті. Жүріңдер онда, мен атымды берейін, соған ерттейік, содан соң мінесіңдер. Жарайды, жүріңіз. Сыртқа барайық. Рахмет сізге, Дәулет аға. Оқасы жоқ, балалар. Осыны үйренген сендерге рахмет. Достар, біз бүгін ер тоқымның қалай жасалатынын көрдік. Ер тоқым жайлы көптеген мәліметтермен таныстық. Нұргелді мен Нұрдәулет ер жасауды үйреніп те алды. Әр қашанда жақсылардан үйренейік. Ал жамандықтан жиренейік. Үйренде жиренде кездесейік, достар. Сандығын сәнде басадау, бақытын тауып өнерден. Сүйді тастан қашаған, үйрен үйрен шеберден. Домбыра қобы сөйлеткен, өнердің көзі халықтан.